Таңдау операторы, оператор выбора, selection оператор, программа құру, разработать программу, program development. Шарт тексеру оператормен танысуды алғаш бастаған кезде оның 3 түрлі құрылымы бар екенін айтқанбыз. Өткен тақырыптарда біз сол құрылымдардың екеуімен таныстық. Енді 3-ші құрылымымен танысамыз. Программа құрастыру кезінде көп тапсырмаларда бірнеше балама нұсқа арасынан біреуін таңдауға тура келеді. Мысалы, ондай жағдай оқу пәндері бойынша тест құрастыру кезінде байқалады. Таңдауды ұйымдастыру үшін арнайы оператор жағдайларда бірақ осы оператордың баламасы ретінде шарт тексеру операторының 3-ші құрылымын пайдалануға болады. Программалау кезінде бірнеше балама нұсқадан бірін таңдау үшін if, elif, else құрылымын қолдануға болады. Мысалы, берілген ай атауының нөміріне қарап, сол айдың жылдың қай мезгіліне жататынын анықтайтын программа құруымыз қажет. Мысалы, қандай да бір 8-ші ай немесе 9-шы ай берілсе, сол жылдың қай мезгіліне жататынын біз анықтауымыз керек. Мысалдың программа кодын жазғанда if, elif, else құрылымын пайдаландық. Race System Exit шартты таңдау операторы бірнеше шарттың ішінен таңдап алынған шарттың орындалуын қамтамасыз етеді. Енді жазып қойған есебімді сіздерге түсіндіріп өтейін. A input 1 мен 12 аралығындағы сандар білінген. Қандай да белгісіз айнымалымызды бүтін типке сипаттап енгізуіміз қажет. Егер A'мыз 2-ден үлкен және 6-дан кіші болса, экранға көктем мезгілі деген сөзді шығару керек. Яғни 3-ші ай мен 5-ші ай аралығы бұл көктем мезгілі. Егер A'мыз 5-ден үлкен және 9-дан кіші болса, онда экранға жаз мезгілі деген сөзді шығаруымыз керек. Егер A'мыз 8-ден үлкен және 12-ден кіші болса, онда экранға күз мезгілі деген. Әйтпесе экранға қыс мезгілі деген сөзді шығаруымыз керек. Запуске береміз. Экранға бізде 1 мен 12 аралығында сандарды енгіздік тұр. Мысалы, 9-де enter батырмасын бассам, күз мезгілі, яғни бізде 9-шы ай күз мезгілі. Онда жерде жазылып тұр міне. 8-ден үлкен және 12-ден кіші, яғни 9, 10, 11 айлар бізде күз мезгілі айы. Python программалау тілінде таңдауды ұйымдастыру үшін сөздікті dictionary'ді қолдануға болады. Сөздік деректердің үлкен көлемін кіл, мәні жыбында сақтауға мүмкіндік беретін құрылымдардың бірі болып табылады. Python'да сөздік құру үшін фигурная жақша ішінде әрбір элемент кіл, мәні жұбымен көрсетіледі. Сөздіктің элементтері кез келген форматта болып қайталануы мүмкін. Бірақ кіл қайталанбауы керек.
берілген апта күнінің номеріне қарап, оның атауын экранға шығаратын программа құрастыруымыз қажет. Берілген мысалды орындағанда сөздікті қолданып отырмыз. Сөздікте апта күндердің нөмірін кілт, ал күндердің атауын мәні ретінде сақтаймыз. Енді жазылған программаны запуске берейік. Запуске берген кезде қандай да бір санды жазайық. Енді апта күндерін жазып. 6-шы күн, яғни бізде сенбі.